Плотно қораға кірдім. Құтты болсын. Енді барып үйге кірші. Проблема. Не істеймін? Братан, қазір проблеманың көкесі болады. Сені көріп қояды. Кірші үйге бар. Кім көріп қояды? Айсұлу ма? Айсұлу Лос-Анджелеске ұшып кетті. Білесің ба? А мен Алматыдамын. Басынан шындықты айтуым керек еді. Мен Америкада кино түсірмеймін, мен Алматыдамын, стадионда газон қырқамын деп. Не, мәз болып тұрсың? Досыңа көмектессейші, қаншама қызбен жүрдің? Кім, мен бе? Иә, сен. Мен никогда қызбен жүрген жоқпын. Никогда. Сіз қателесіп тұрсыз. Жыныс па? Сен деген қыздарды перчатка сияқты ауыстырасың ғой? Не, қателеспеңіз сіз. Менде тек бір перчатка. И то медицинский. Сен неғып сызылып тұрсың? Артыңа қарашы. Сен өзің артыңа қара. Дәл қазір просто артыңа қарашы. Ал қарадым ал. Көрдің бе? Сразу айтпайсың ба? Айтып жатырмын ғой енді. Hello. How are you? Мен Айсұлуға бәрін айтып берейін. Жан, жан, жан. Тоқташы. Алло, Айслу, этот Санжар тебя обманывал. Он не снимает никакое кино в Америке. Он сейчас здесь стоит, передо мной, в Алматы. Айттым ғой, менің телефоным деймін. Айсұлу деген жеңгешке звондап қойды. Мадина. Иә, менікі дұрыс емес. Бірақ сен айтсаң оған ауыр тиеді. Мен бәрін өзім түсіндіремін.